Армыстар тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Тұғжан Шахбанқызы алдымен аңдатпа. Көкшетауда Ұлы даланың ұлтаралық тілі атты республикалық форум өтті. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында мәслихат отырысы өтті. Бұл туралы сәлден соң мен Нұрсәуле Мұрат баяндайтын боламын. Облыс орталығында кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңес отырысы өтті. Мұздықтарды қорғау мен зерттеуге арналған жаһандық орталықтарды біріктіретін серіктестік құру қажет. Бұл 2 миллиард адамның тіршілік нәрінен тарықпауы үшін керек. Президент Сауд Арабиясында өткен One Water саммитіне қатысып, әлем елдерін су қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін бірлесе әрекет етуге шақырды. Сауд Арабиясы құмшылейтін ортасына тұрған бұл ел үшін судың құны алтын мен тең. Сондықтан да болар Қазақстан мен Францияның халықаралық саммит өткізу туралы бастамасын араб елі қолдап, әлем басшыларының басын қосты. Су тіршілік бастауы, жер шарының 70%-ын мұхит пен теңіз басып жатқанмен жыл санап оның тапшылығы артып келеді. Президенттің сөзінше, қазір әлемде 2 миллиардтан астам адам сапалы ауыз суға жармай отыр. Адамзаттың келешегі үшін жаһан елдері сын қатерлерге қарсы ортақ үн қатуы қажет. Жер аумағы көлемді және теңізге шығатын жолы жоқ ел ретінде Қазақстан судың қадірін анық сезінет. Су таусылмайтын ресурс емес. Мұны өз басымыздан өткерген жағдайдан білеміз. Судың да сұрауы бар. Оны үнемдеп пайдалану керек. Сонда ғана адамзат өркендеу жолына түседі. 21-ші ғасырда өндіріс өркендеп, өмір сапасы жақсарғанмен су қорлары жиі ластанып жатыр. Әсіресе мұнай мен химия өндірісі және тыңайтқыштардың зияны көп. Мәселенің шешімі заманауи технологиялар. Президенттің пікірінше, су қоймаларының әлеуетін арттырып, суарудың инновациялық жүйесін енгізу қажет. Барша адамзат, әсіресе шалғайда тіршілік етіп жатқан тұрғындар мен халықтардың осал тобы санитарлық талаптарға сай келетін таза ауыз суға қол жеткізуге тиіс. Бұл олардың құқы. Климат пен су инфрақұрылымына арналған мақсатты инвестициялар су көзімен қамтамасыз етіп, орнықты өсімге септігін тигізеді. Жыл сайын су тасқынымен қуаңшылықтан 1,5 миллиардтан астам адам зардап шегеді. Осы көктемде біздің елде алапат тасқынымен бетпе-бет келді. Осы ретте Қасым-Жомарт Тоқаев қауіп-қатерді азайту үшін ерте сақтандыру жүйесін жетілдіру керек деп санайды. Сонымен қатар мұздықтарды зерттеуге және қорғауға арналған жаһандық орталықтарды біріктіретін серіктестік құруды ұсынды. Мұздықтар су алмасу циклінде айрықша рөл атқарады. Олар дүние жүзіндегі 2 миллиардқа жуық адамды сумен қамтамасыз ететін өзен көлдерді қоректендіреді. Сондықтан мұздықтардың еруіне жол бермей, тіршілік нәріне мұқтаж өңірлердегі су ресурстарын басқару стратегиясын қолдау үшін бірлескен зерттеу жұмыстарын жүргізіп, бірыңғай су саясатын әзірлеген жөн. Суда шекара болмайды. Ол қоғамдастықтар мен экожүйелерді байланыстырады. Қазақстан халықаралық аралды құтқару қорының төрағасы ретінде аймақтық ынтымақтастық пен бірлескен іс-қимылдың ілгерілеуіне қолдау көрсетеді, деді мемлекет басшысы. 2026 жылы Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымының қолдауымен өңірлік климат конференциясын өткізеді. Қазақстан мен Қырғызстан өзара тауар айналымын 2030 жылға қарай 3 миллиард долларға жеткізу міндет тұр. Бұған қос ел бірлесіп салғалы жатқан сауда логистикалық кешен сеп болмақ. Бұл туралы Бішкекте өткен екелдің үкімет аралық кеңесінің отырысында айтылды. Кешенді салу үшін Жамбыл облысының аумағында жер учаскесі бөлініп, Алатау индустриялық аймағы құрылды. Ортақ жобаны іске асыру үшін тараптар шекарадағы автомобиль өткізу пункттерін дамыту тетіктерін талқылады. Еліміз мұны автоматтандырылған бақылау және тексеру жүйесін енгізу арқылы жүзеге асырмақ. Сондай-ақ қара нарықты азайту, екіжақты уағдаластықтарды іске асыру бойынша жұмыс жүріп жатыр. Биыл 8 айда автокөлікпен жеткізілген алыс-беріс 4,1%-ға ұлғайып, 3 миллион тоннаға жетті. Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы сауда экономикалық серіктестік орнықты дамып келеді. Өткен жылы екі жақты сауда көлемі 26%-ға өсіп, 1,6 миллиард долларға жетті. Осы жылдың 9 айында, сіз айтып өткендей, тауар айналымы 1,2 миллиард доллардан асты. Өздеріңіз білетіндей, мемлекеттер басшылары 2030 жылға қарай өзара сауда көлемін 3 миллиард долларға ұлғайту бойынша тапсырма берді.
Бұдан бөлек екі ел Алматы Ыстықкөл автомобиль жолын салмақ 280 шақырым болатын тас жолын Азия Даму банкының гранттары есебінен іске асырылады. Сондай ақ ауыл шаруашылық өнімдерін жеткізу көлемін ұлғайту, туризмді дамыту туралы меморандумға қол қойылды. Ыстықкөл аумағында орналасқан курорттық нысандарға Қазақстанның құқықтық меншігін реттеу туралы уағдаластыққа қол жеткізілді. Қол жеткізілген уағдаластықтар жақын арада сауда айналымын ұлғайтуға мүмкіндік береді. Өткізу пункттерін жаңғырту және кеңейту, су энергетикалық өзара іс-қимыл, сауда экономикалық ынтымақтастық, логистикалық және тарату орталықтарын салу мәселелері қаралды. Бұл іс-шаралардың барлығы практикалық сипатқа ие. Екінші, біздің тарапымыздан көтерілген мынау бүгінгі күні Киров су қоймасының толу деңгейі былтырғы жылмен салыстырғанда 3 есе көп. Осы туралы айттық, себебі көктемгі уақытта су көп келген жағдайда, мысалы Жамбыл облысының Байзақ, Жамбыл аудандарының және Тараз қаласында су басу мәселесі болмасын деп, Қырғыз тарапынан оған кепілдік беріп отыр, белгілеген кестеге сәйкес су жіберетіні. Қазақстандық өндірушілер Иран нарығына шығатын болды. Бүгін мәжілісте екі ел арасындағы еркін сауда айналымын қамтамасыз ететін келісім ратификацияланды. Иранның заң талаптары бойынша сырттан келген тауар үшін олар кемінде 50% салық төлейді. Ал бүгінгі шарт мұндай кедергіні жоюға бағытталған. Бұл 85 миллион тұтынушысы бар елде біздің тауарлардың бағасы өзгелермен бәсекелесе алады деген сөз. Еркін сауда аймағын құру қазақстандық өндірушілер үшін жаңа нарықтарды ашады. Әсіресе бұл ауыл шаруашылығы, металлургия және химия өнеркәсібіне тиімді болмақ. Көптеген жылдар бойы санкциялар астында болған себептен олар өндірістің түрлі-түрлі заттарды қазір жасап жатыр. Бірақ көп осы басым бөлігі, сол позициялардың басым бөлігі бізде жасалатын нәрселерге ұқсас емес, яғни бізге де тиімді. Осы келісім шарт қазір қойылғаннан кейін 700 мың тонна бидай және 690 тонна арпа Иран нарығына бізден барады. Қыз алып қашқандарды қылмыстық жауапкершілікке тарту керек. Мәжілісмендер бүгін осындай бастама көтерді. Олар қыз баланың құқығын таптайтын мұндай әрекеттердің жиілеп кеткенін айтады. Мысалы, соңғы 3 жылда 214 қылмыстық іс бойынша арыз түсіп, оның 10-ы ғана сотқа жеткен. Сондықтан депутаттар қылмыстық кодекстің 215-ші бабын қайта қарап, қыз алып қашуға қатысты нормалар енгізу керек дейді. Бұл ұсынысты мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов та құптап, алдағы отырыста қайта қаралатынын айтты. Президент көктемде наурыз айында бұл тапсырма берді, әлі ештеме жасалған жоқ. Неге ол тек қана парламенттің, тек қана ішкі істер министрлігінің жұмысы емес қой? Сол себептен мен ойымша біз заңға қатаң шектеу қоюымыз керек. Әке-шешесімен келіспей, қызбен сөз байласпай, көшеден көрінген адам салып алып, жаңағы ол тауар емес, ол зат емес, ол адам ғой. Оның тағдырына ол әсер етеді. Мынау деген қоғамда үлкен дерт қой. Үлкен мәселе, бұл деген қылмыстық жауапкершілік қарастыру бұл мәселе. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында Ақмола облысында 38 алғашқы медициналық санитарлық көмек объектісін салу көзделген. Бұл туралы облыстық мәслихаттың әлеуметтік мәселелер жөніндегі тұрақты комиссиясы отырысында денсаулық сақтау мен құрылыс сәулет және қала құрылыс басқармаларының есептері тыңдалды. Облыстың 14 өңірінде 14 дәрігерлік амбулатория, 21 фельдшерлік акушерлік пункт, 3 медициналық пункт салыну жоспарланған. Осы мақсат үшін ұлттық қордан және үкімет резервінен 8 миллиард теңге бөлу қарастырылған. Бүгінгі таңда республикалық бюджеттен тапшылық бар. Бұл 1,4 миллиард теңге. Бір жобаға 2025 жылы көшуде. Барлық жобалар бойынша мердігерлік ұйымдар анықталды. Құрылыс монтаж жұмыстары жүргізілуде. Аталған жұмыстарды аяқтау кесте бойынша жоспарланған. Бір нысанның құрылысы қазан айында аяқталды. Егіндікөл ауданы Бауманская филиалындағы ФАП. Қараша айында 17 нысан жоспарланған еді. Оның 9-ы инженерлік инфрақұрылымның салынбауына байланысты желтоқсанға ауысады. Бүгінгі таңда құрылыс басқармасы объектілерге бақылау жүргізуде.
Сонымен қатар ұлттық жоба шеңберінде екі аурухананы жаңғырту үшін үкімет резервінен 823,7 миллион теңге бөлінді. Бүгінде құрылыс монтаж жұмыстары жалғасуда. Қазіргі таңда 4 жоба бойынша жұмыстар аяқталған. Республикалық бюджеттен қаржыландырудың толық болмауына байланысты күрделі жөндеу жұмыстарының аяқталуы 2025 жылы күтілуде. Степногорск ауруханасын күрделі жөндеу бойынша сметалық құны 427,6 миллион теңге. Мердігер СК Мақсат ЛТД ЖШС 258,6 миллион теңге бөлінді. 2025 жылға ауысып отыр. Атбасар ауруханасын күрделі жөндеу бойынша 340 миллион теңге қаражат тапшылығы бар. Атбасар ауруханасын күрделі жөндеу бойынша 340 миллион теңге қаражат тапшылығы бар. Биыл 653,5 миллион теңге бөлінді. Құрылыс монтаждау жұмыстары кестеге сәйкес жалғасуда. Реанимациялық бөлімшелер мен операциялық блоктарды жөндеуге ауыл ел бесігі бағдарламасы шеңберінде 155,2 миллион теңге, үкімет резервіне 823,8 миллион теңге бөлінген. Бүгінгі таңда құрылыс монтаждау жұмыстары 10 жоба бойынша аяқталса, 7 жоба 2025 жылға ауысады. Нұрсәуле Мұрат, Павел Соловьев, Көкше, Ақпарат. Көкшетауда Ұлы Даланың ұлт аралық тілі атты республикалық форумы өтті. Оған еліміздің түкпір-түкпірінен қазақ тілін жетік меңгерген этномәдени бірлестіктердің мүшелері қатысты. Басқосуға қазақ тілінің сарапшы мұғалімдері де шығарылды. Форумға қатысушылардың бірі Ақкөл ауданындағы жастар рухы жастар қанатының сөйле әңгімелесу клубының жетекшісі Милана Скорик. Ол шарада мамандар қазақ тілін үйренудегі тәжірибесімен және бірегей әдіс-тәсілдермен бөлісті. Негізінен осы жылдан басталады. Ақпан айынан мен Ақкөл агротехникалық колледжде Аманат партиясының қолынан, жастар рухы қолынан өзім қазақ тілі үйрену үшін сөйле клубы ашылдым. Мен үшін қазақ тілі өте маңызды. Бұл форум мемлекеттік тілді ұлтаралық қатынас тілі ретінде насихаттау мақсатында ашық интерактивті алаң форматында өтті. Сондай-ақ тілдің қолдану аясын кеңейтуге бағытталған. Каждый, кто сегодня побывает. Мұнда келген әрбір адам осы жаңа техникаларды өз жұмыстарына енгізе алады. Яғни бұл барлық өңірлерде кеңінен таралатын болады. Республика бойынша 35 достық үйінде сөйлесу және қазақ тілі курстары жұмыс істеп тұр. Әркімнің өз бағыты, қызықты жобалары мен әдістері бар. Іс-шараға қатысушылар үшін шеберлік сабақтары ұйымдастырылды. Мақпалай Бабина, Зарина Бекқалиева, Василий Бережников, Көкше, Ақпарат. Соңғы екі жылда сот шешімімен 180-ге жуық ақмолалық диқан жерінен айырылған. Бұған жер ресурстарын басқару жөніндегі облыстық департаменттің жалдау шарттарын жарамсыз деп тану туралы талаптары негіз болды. Өз кезегінде мұндай фактілер аймақ экономикасына зиянын тигізеді. Сондай-ақ бизнеске инвестиция салған жер пайдаланушылар да шығынға ұшырайды. Осыған орай Атамекен өңірлік палатасының жанындағы кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңес отырысы өтті. Жиын барысында облыс прокурорының жаңа орынбасары таныстырылды. Марат Бақтыбек кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау прокуратура қызметінің басым бағыттарының бірі екендігін атап өтті. Бастапқыда бизнес қауымдастық заңсыз берілген және игерілмеген жерді мемлекет меншігіне қайтару идеясын оң қабылдағанымен іс жүзінде бұл процесс халықтың наразылығын тудырды. 2 сентября глава государства. 42-тің екісінде мемлекет басшысы жер қатынастары саласында жер инспекциясы департаментінің агробизнеске қатысты талаптарына байланысты адал бизнесті саралау туралы тапсырма берді. Бұл шарадан Ақмола облыста шетте қалған жоқ. Бізде бірнеше кәсіпкер іріктеуге түсті. Мемлекет басшысы айтқанда жергілікті жерлерде жер пайдалану құқығын заңсыз алған кәсіпкерлер, егер олар парасаттылық тарапынан дұрыс пайдаланып, адал ниетпен қараса және ауданның дамуына үлкен инвестиция салса, онда тергеу жұмыстарын тоқтату керек. Біржансал ауданында орналасқан серіктестік басшысы 10 жыл бұрын алынған учаскені игеру үшін 500 миллиард теңгеден аса қаржы салған. Қазір барлық несиелік міндеттемелерін өтеп, кәсіпкерлік қызметін заңды жүргізіп келеді. Кеңес мүшелері кәсіпкер қызметі адалдық талаптарына сәйкес екендігін атап өтті. В сентябре этого года вышло решение суда об изъятии у нас земельных участков. Осы жылдың 42 айында жер телімдерін тәркілеу туралы сот шешімі шықты. Оның үстіне жер қатынастары бөлімінен сотқа дейінгі талап арыз болған жоқ.
Ауызша да, жазбаша да ешкім ескертпеді. Бізді сотқа шақырмады. 25-ші қарашада жер қатынастары бөліміне талап арыздан бас тарту туралы шешім шығарылды. Судья жер қатынастары қызметтеріне арызды заңсыз беріп жатқанын айтты. Алдымен заң бұзушылық анықталу керек, сонда ғана өтініш бере алады. Алдағы уақытта мұндай жағдайларды шешу үшін облыста арнайы комиссия құрылмақ. Бұл жер учаскелерінің адал иелері мен пайдаланушылардың құқықтарын қайтару туралы талаптардан қорғауды күшейтеді. Айта кетерлігі, жаңа органның типтік регламенті 17 желтоқсанға дейін әзірленуі тиіс. Мақпал Айбабина, Эльмира Оспанова, Василий Вережников, Көкше ақпарат. Көкшетауда әйел және саяси көшбасшылық мектебі 4-ші легінің оқыту бағдарламасы басталды. 7 күндік бағдарлама аясында белсенді нәзік жандылар шешендік шеберлік пен көшбасшылыққа негізделген дағдыларды меңгереді. Қазақстанның әйелдер күші альянсы еліміз бойынша әйелдердің саяси көшбасшылығы мектептерінің жұмысын жандандыруда. Осы ретте жыл сайын Ақмола облысының әйелдер күші альянсы әйел және саяси көшбасшылық мектебі әйелдердің басқару және бәсекеге қабілеттілік дағдыларын дамытуға бағытталған оқыту курсын өткізіп келеді. Альянсының бірінші біздің бастапқы бір миссиямыз бар. Ол әлемді өзгертетін әйелдер. Сол миссияның мақсатында біз көбінесе әйелдердің қазіргі таңда осы қоғамдағы ролін көтеру үшін және де әйелдердің белсендігін танытып осы мектепті бастап жатырмыз. Осы мектепке үлес қосқан және осы мектепке қатысып жатқан қаламыздың іскер әйелдер қауымдастығының әйелдері, аналар кеңесінің қауымдастығынан шыққан әйелдеріміз және де көп балалы аналардың арасынан көптеген аналар шығып жатыр. Бүгінде әйелдер күш альянсы саяси көшбасшылық мектебін көптеген белсенді қыз-келіншек тамамдады. Олардың бір қатары қазір басшылық қызметте болса, ал кейбіреуі өз жеке кәсібін ашуда. Солардың қатарында Эльвира Мұқашева да бар. Бес баланың анасы 2023 жылы өңірде алғашқы ірімшік пісіру цехын ашып, қазір өз жеке кәсібін дамытып қана қоймай, түрлі байқауларға қатысып, жергілікті ірімшік өнімдерін халықаралық деңгейде танытып келеді. Мен одно село один проект финалисты болып табыламын. Байтақ жер агротуризм саласы бойынша финалист атандым. Ақтау қаласына международный конкурс Раудиловқа барып, 16 мемлекеттің ішінен 400 экземпляр сырдың ішінен менің апарған 6 экземпляр сырымның 4-еуі орын алды. Бір золото, 3 серебро және 1 бронза. Школа женского политического лидерства дейді ғой. Өте жақсы өзімді көрсетуге, мысалы, біз сөйлеуге келатымын бұрында. Сол қорқыныштарды жеңуге көмектесті. Басқа әйелдер өздеріне не керек, соны іздеп таба алады деген ойдамын. Әйелдердің саяси көшбасшылық мектебіне қатысуға оннан астам нәзік жанды ниет білдірген. Оқыту желтоқсанның 8-іне дейін жалғасады. Курс соңында толық тағылымдамадан өткен әйелдер арнайы сертификатқа ие болады. Жанар Мұқышева, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат. 2024 жылдың мәдени шараларды ұйымдастыру қорытындысы бойынша брифинг ұйымдастырылды. 3000-ға жуық мәдени шаралар өткізілді. Олардың ішінде ұлттық мерекелер мен еңбегі сіңген тұлғалардың шығармашылығына арналған жиындар жүзеге асты. Биыл өңір елге есімдері танымал тұлғаларының мерейтойларымен ерекшеленіп, олардың шығармашылығы мен өмірі кеңінен насихатталды. Атап өтетін болса, Қарқаның қазақ мәдени өмірінде ойып тұрып орын алатын ақын, ақындық өнердің негізін қалаушы Көкен Шәкеевтің 100 жылдығына арналған халықаралық деңгейдегі айтыс. Айтыскер ақын Құдайберлі Мырзабектің 60 жылдығына арналған мерейтойлық концерт ұйымдастырылды. Жыл бойы аймақтық және өңірлік деңгейде ұлы тұлғалардың шоқтығы биік туындыларын кейінгі ұрпаққа кеңінен насихаттап, дәріптеп, таланты жастарымызды шеберлігін шыңдауға ықпал ету мақсатында арқау ендері аймақтық дәстүрлі әншілер байқау өтті. Сағындырған әндері ретро-фестиваль, өнерлі шаңырақ, көркінен айналайын Көкшетауым аймақтық өнер фестивалі және тағы да басқа өнердің дамуына серпін беріп, көмейінен көбірлі күй төгілген ұлттық аспабымен күй тартылып, ән де жыр да төгілген түрлі іс-шаралар өткізілді. Еліміз үшін 2024 жылдың ең ауқымды оқиғасы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынның ашылуы. Этноауыл аумағында шығыс базары жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Облыстан сәндік қолданбалы өнерінің үздік 10 шебері қатысты. Бұл шаралар ұлттық құндылық пен мәдениетімізді насихаттауға бағытталған. Ақмола облысының мәдени бағдарламасы ұсынылды. Мәдени бағдарламаға өңіріміздің 500 жас домбырашылармен және 200-ге жуық халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаттары
өнер көрсетті. Мыңдаған көрерменнен қатысушылар, дүниежүзілік көшпенділер ойындарын жанкүйерлері, Ақмола облысының шығармашылық ұжымдарын керемет концерттік бағдарламасының куәсі болды. Сонымен қатар, мәдени бағдарлама этно шаңырақ сахнасында республикалық байқаудың жүлдегерлері Ерлан Дәулет пен және Құрмет Құралхан қатысуымен айтыс және Күлібір этноға Ақмола облыстық филармониясынан Айнакөл фольклорлық ансамблінің концерттік бағдарламасы өтті. Жыл соңына дейін облыстық мәдениет басқармасының ұйымдастыруымен біршама шаралар жоспарда бар. Солардың бірі күрделі жөндеуден өткен Мағжан Жұмабаев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында Сәкен Жүнісовтің 90 жылдығына орай конференция залы мен Төлеген Қажыбай атындағы кабинеттің ашылуы болмақ. Сабина Жамшитова, Василий Вережников, Көкше ақпарат. Біріккен ұлттар ұйымы бүгінгі күнді халықаралық банк күні деп атап, оны кедейлік, яғни климат салдарынан болған әлеуметтік теңсіздікпен күресуге арнаған. Жаһандық жылыну күшейген сайын қаржы саласына түсетін ауыртпалық та арта түседі. Табиғи апаттардан банктердегі кепілдегі мүлік құнының төмендеуі мүмкін. Яғни бұл борышкерлердің несиесін уақытылы төлемеуіне әкеледі. Осы салаларға немесе көлік сияқты қазбалы отынға тәуелді салаларға қомақты қаражат салатын банктер, сақтандырушылар және басқа қаржы институттары компаниялардың бір мезгілде банкроттыққа ұшырауына төтеп бере алмауы мүмкін. Климат өзгерісімен күресуге қарсы Париж келісімінен кейін ақыштағы 6 ірі банк қазбалы отын ресурстарын қаржыландыруға 1,8 триллион ақыш доллар бөлген. Оңтүстік Кореядағы саяси дағдарыс кезінде жергілікті компаниялардың акция құны төмендеп ұлттық валютасы құлдырады. Оны бағамы ақыш долларына шаққанда 3%-ға құнсызданып, кейінгі 2 жылдағы ең төменгі көрсеткіш көрсеткен. Блумберг сарапшылары мұндай валюталық дағдарыс 2008 жылдан бері байқалмап еді дейді. Алдында жарияланған әскери жағдай алынып тасталғаннан кейін оны қалыпқа келе бастады. Газа секторында ашаршылық белең алып барады. Қараша айында шамамен 400 мың палестиналық көмек алды. Алайда Израильдің рұқсатымен елге кіргізіліп жатқан азық-түлік көлемі едәуір азайған. Қарулы топтардың шабуылынан біріккен ұлттар ұйымы жуырда аймақтағы негізгі бақылау өткізу бекеті арқылы гуманитарлық көмек жеткізуді тоқтатты. Айта кетейік, қазіргі таңда мыңдаған палестиналық халықаралық қауымдастықтан көмек күтіп, шатырларда күнелтуге мәжбүр. Жылыту маусымы басталғалы Степногорск қалалық төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері өрт қауіпсіздігі және пештердің жұмысы туралы 7000 жадынама таратты. Бұл жолы мамандар Ақсу ауылындағы тұрғын үйлерді аралады. По электропроводке тоже будьте осторожны газовым оборудованием, когда пользуетесь. Ну вот возьмите памятку пожарной безопасности. Здесь указаны правила по безопасности, которые нужно соблюдать. Степногорск қалалық азаматтық қорғау органдарының қызметкерлері тұрғындарды жылыту маусымында үйдегі өрт қауіпсіздік ережелерімен таныстыруда. Көп балалы, аз қамтылған отбасыларға, жалғыз басты зейнеткерлер мен мүгедектерге ерекше көңіл бөлінуде. Юлия Франц 6 баланың анасы. Төтенше жағдайлар қызметкерлері көп балалы отбасына жыл сайын келеді. Көп балалы отбасы ретінде үйімізге төтенше жағдайлар қызметкерлері келіп, көмір қышқыл газын анықтайтын құрылғы орнатты. Көп балалы отбасыларға қамқорлық жасап жатқандары бізді қуантады, алғысымыз шексіз. Мамандар жер үйлерді аралап шығып, пештерді пайдалану кезінде қауіпсіздік ережесінің бұзылуы болса анықтап, оны реттеудің жолын көрсетеді. Бірнеше үйге арнайы құрылғы орнатып, мұржаларын тазартуға қол ұшын беруде. В ходе профилактических мероприятий өрттің алдын алу іс-шаралары барысында азаматтық қорғау органдарының қызметкерлері қалада және жақын ауылдарда жекеменшік үй секторына құрылғы орнатып жатыр. Жылу беру маусымында және күнделікті өмірде өрт қауіпсіздігі ережелерінің сақталуы тексерілуде. Жылыту маусымы басталғалы барлығы 66 құрылғы орнатылып, 33 мұржа тазартылды. Қабылданған шаралардың нәтижесінде өрт оқиғасы мен көмір қышқыл газына улану деректері азайды дейді мамандар. Қала мен іргелес ауылдардағы мектептердің оқушыларына дәрістер оқылып, түрлі брифингтер ұйымдастырылуда. Мақпалай Бабина, Вероника Цветкова, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. WorldSkills Қазақстан 2024 жұмысшы мамандықтары ұлттық чемпионатының жеңімпаздарымен брифинг өтті. Өңірлік команда 9-шы чемпионатында 2 алтын, 1 күміс, 4 қола медаль жеңіп алды.
WorldSkills Казахстан 2024 сайысы қараша айының 14 мен 16 аралығында Астана қаласында өтті. Республиканың әр өңірінен жиналған қатысушылар өз дағдылары мен білімдерін 30 құзыреттілік бойынша көрсетті. Облыс намысын қорғағандардың бірі Әділет Қожахмет, Көкшетау жоғарғы техникалық колледжінің студенті мобильді робототехника тақырыбы бойынша жоба дайындап бірінші орынды еншіледі. Показалась наша робота. Біз дайындаған роботты көрсеттік. Ол арнайы дайындалған себетке барып, QR-кодты оқуы қажет. Сол арқылы нысанды алып себетке салуы керек. Сондай-ақ республикалық сайыста модуль болды. Ол нысандардың бағыты. Камера нысандарды анықтау керек. Бізге 12 нысан берілген болатын. Мен республикалық деңгейдегі сайысқа 3 ай дайындалдым. Жалпы 3 жылдай мобильді техникамен айналысып келемін. Көкшетау жоғарғы техникалық колледжінің студенті Ильяс Гатин мобильді қосымша әзірлеу құзыреттілігі бойынша екінші орынды иеленді. Оның айтуынша ұстазы Нұржама Оспанованың жетекшілігімен чемпионатқа 1,5 жыл дайындалған. Мобильді қосымша әзірлеу компетенция бойынша сарапшы болып Ақмола облысынан бардым. Жалпы біздің компетенция бойынша 19 өңірден келген эксперттердің ішінде 16 ғана эксперттер оцениванияға кірді. Яғни ол жаңағы кез келген студенттің жұмысын бағалай алады. Осы жылы біздің жаңағы мобильді қосымша әзірлеу компетенциясы бойынша жалпы істелінетін жұмыстардың ішінде 3 модуль ағылшықша болды. Ақмола өңірінен мобильді қосымша әзірлеу чемпионатына 2-ші жыл қатысып жатырмыз. 2-ші осы компетенцияны ашып, бас сарапшы ретінде жұмыс жасап жатырмын. Айта кетейік, Астанада өткен додаға 550-ге жуық студент пен 500-ден астам сарапшы қатысты. Үшкіндік чемпионаттың қорытындысы бойынша 30 негізгі құзырет бойынша 108 жеңімпаз анықталды. Жеңімпаздар елдің жетекші компанияларынан жұмысқа шақыртулар алды және келесі жылы Даниядағы EuroSkills чемпионатына қатысу үшін ұлттық құрамаға кіру мүмкіндігіне ие болды. Сабина Жамшитова, Жүрсін Өмірза, Көкше, ақпарат. Сингапурда каратэден жасөспірімдер арасында Азия чемпионаты өтті. Осынау байрақты бәсекеде Ақмола облысы мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің екі шәкірті ел намысын қорғап, жүлдемен оралды. Азия чемпионатында жүлдегер болған біздің жерлестеріміз облыстық мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің осы шағын ғана каратэшілер залында дайындық жасайды. Негізгі мақсаттары шеберліктерін әрқашан да шыңдап, жеңістен жеңіске жету. Қазақстан құрамасында біздің екі спортшымыз, Кондратов Данил және Мүсетұлы Мұхаммед, біздің Қазақстан абыройын қорғады. 27 елден 100-ге жуық спортшы жиналды, ең мықты-мықты деген Азияның каратистері жиналды. Біздің Кондратов Данил 12-13 аралығында ката бағдарламасында қола, комитет бағдарламасында күміс медаль алды. Өңірімізде шығыс шекпе-жек өнерінің өрісі кеңейіп келеді. Азия чемпионатының татамиінде жасындай жарқырап, 50-50 салмақта күміс және қола медальға қол жеткізген Даниил Кондратов Көкшетау қаласындағы нөмір 12-ші орта мектептің 8-ші сыныбында оқиды. Даниил каратэмен бірнеше жылдар бойы тұрақты айналысып келе жатыр. Жеткен жетістіктерде көңілді қуаныш ұялатады. Міне жақында ғана Сингапурда болған Азия чемпионатында каратэнің екі түрінен екі медаль қанжығасын байлап келді. Біреуінен күміс, біреуінен қола медаль. Демек, Данилдің спорттың осынау түрін жетік меңгеріп келе жатқандығының белгісі болса керек. Чемпионате Азии были хорошие соперники. Азия чемпионатында кілең мықты балалар күш сынасты. Мен де жақсы дайындықпен бардым, бірнеше кездесу өткіздім. Финалда қарсыласым өте мықты болды. Бапкерім Илья Диктің айтқан ақыл кеңестері жүлдегер болуыма жол ашты. Данияр Рахымжановтың шәкірті Мүсетұлы Мұхаммед 16-17 жас аралығындағы каратэшілер арасында катадан қола медаль жеңіп алды. Мен Филиппинец, Малайзия, Новая Зеландия және Япон балаларымен шықтым. Осы чемпионат Азияда мықты жекпе-жектер өтті, мықты спортшылар болды. Осылармен қарсы тактикаларды менің бапкерім Рахымжанов Данияр қолдады. Алдағы жылы бізде көп жарыстар бар. Олардың ішінде Қазақстан Республикасының чемпионаты, әлем чемпионаты және осындай Азия чемпионаты өткізіледі. Осыларға ала жаса жақсы дайындық көрсетемін. Жерлес каратэшілердің Сингапур татамиіндегі тартысты белдесулері, білікті бапкерлер, әкелі балалы Сәкен және Данияр Рахымжановтардың және жас жаттықтырушы Илья Диктің тұрмысы еңбегінің жемісі. Қалымбек Мұхамеджанов, Жүрсін Өмірзақ, Алмас Әдуақас, Көкше, ақпарат, спорт. Арнамызға келіп жеткен жаңалықтар легі осымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.